Мемлекет башысының Қазақстан халқына жолдауын бүгін облыстағы барлық мемлекеттік мекемелерден бөлек өндіріс орындарындағы ұжымдар да тыңдады. Өткені Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына кезекті жолдауында отандық өнімге әрдайым қолдау көрсетілетіні аталып өтілді. Толығырақ алдағы сюжетте. Биыл біз жаңа кезеңге қадам бастық. Халқымыз жалпыұлттық референдумда саяси жаңғыру бағдарын қолдады. Біз азамат, бизнес, мемлекет арасындағы қатынасты түбегейлі өзгертеміз. Мемлекет ең алдымен бәріне бірдей мүмкіндік беріп, әділдік орнатады деп бастады өз жолдауын ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Осы орайда өндіріс ұжымдары мен кәсіпкерлік субъектілеріне жан-жақты қолдау көрсетілмек. Бір сөзбен айтқанда, отандық өндірушілерге қолдау күшейеді. У нас было послание республикасынан. Президенттің жаңа жолдауын ұжым болып тыңдадық. Бізді қуантатын жағдай үнемі мемлекет басшысы отандық өндірісті қолдайтына және бизнеске жан-жақты қолдау болатына. Жұмыс бастағалы көп болған жоқ. Алғашқыда әрине қиындықтар болды, кадр дайындау жағынан. Бірақ ол қиындықты жеңіп шықтық. Біз 6 жылдың ішінде алғашқы жылы жылына 500 мың трансформатор шығарсақ, қазір жылына 10 мың трансформатор шығарып отырмыз. Биылғы жоспарымыз 12 мың трансформатор шығарамыз деген межеміз бар. Және биыл қосымша тағы жұмыс орнын ашамыз деген жоспар да бар. Орал трансформатор зауытында барлық өндірістік желілер толықтай автоматтандырылған. Жұмысшыларды оқыту үшін өзге өңірлерден мамандар шақыртылады. Қазір мұнда 300-ден аса адам еңбек етеді. Әсіресе жолдауда айтылған ұжымдық қолдау және жалақыны көбейтуге қатысты нақты тапсырмалар зауыт қызметкерлерінің көңілінен шықты. Трансформаторлар бізде өте востребованный дейді ғой. Бізде айлық, яғни ол біздің объемға қарайды, изделие болғандықтан объемға қарайды. Нағасында жүріп қоласында жұмыс істеп жүр. Бұйырса 2 жыл болады жұмыс істегеніме. Зауыт аумағындағы құрылыс қарқыны бәсеңдемейді. Күрделі жөндеуден өткен ғимараттың бір бөлігі жұмысшыларға арналған жатақханаға айналды. Жуырда нысан жанында дүкен, балалар алаңы мен балабақша жұмысын бастамақ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Виктор Прутков, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.